Мүмкіндігі шектеулі азаматтар арнайы құралдар арқылы дауыс берді. Учаскелерде көзі нашар көретіндерге арналған құралдар мен брайль шрифті бар трафареттер орнатылған. Кабиналарда арнайы лупа да бар. Ерекше жандарға дауыс беру ережесі түсіндірілген. Аумақтық комиссия мүшелерінің айтуынша, әрбір Қазақстан азаматының дауыс беру құқы қорғалады. Қазақстан Қарағандыда 960 адам ерекше қамқорлықты қажет етеді. Оның 3-тен бірі арбада отырады. Мұндай тұрғындар арнайы тапсырыспен үйлерінен дауыс береді. Мүмкіндігі шектеулі тұрғындар есепте тұрады. Осы кісілермен қоса егде жастағы кісілер үйлерінде дауыс беру үшін өтініш беруге мүмкіндіктері бар. Біздің екі комиссия мүшеміз жеңілдетілген орналарды алып, үйлерге дауыс жинауға кетеді.